Атыраудағы ең ірі металл өңдеу зауыты жылына 20 мың тоннаға жуық темір өңдейді. Бұл республика бойынша ең жоғарғы көрсеткіш. Инновациялық технологиялардың арқасында кәсіпорын құрылыс саласын сапалы кескіндемелермен қамтамасыз етуде. Елдегі карантин шаралары зауыт жұмысына әсерін тигізді ме? Өндірістегі өнімнің сапасы қандай? Осы сұрақтардың жауабын біздің түсірілім тобы біліп келді. Өндіріс орнында бір айда 2000 тоннаға дейін темірден түрлі бұйымдар жасалады. Қазір зауыт негізіне құрылыс саласына қажетті өнімдерді шығаруда. Мамандар мына жерде шикізатты жобалайды, құрастырады, дәнекерлеп, сырлап бояйды. Бұл жерде барлығы да автоматты түрде. Мәселен, Джемини құрылысындағы старт тетігін басатын болсақ, бұл жерде темір жаймалары кесіліп, алуан қалыпқа еніп, дайын күйде жасалып шығады. Елдегі қатаң карантин кезінде де мұнда жұмыс тоқтамаған. Мамандардың айтуынша, қазір металдан жасалатын жабдықтарға сұраныс артып келеді. Біздің енді артықшылығымыз, біздер енді тек қана Атырау облысы бойынша деуге де болады. Мысалға, біздер мына металл қондырғыларын шығаратын біздер. Басқа да заводтар енді бар ғой, Атырау облысы бойынша заводтар. Енді олар бізге қарағанда бөлек, олар оборудование шығарады. Не шығарады? Біздер тек қана металл конструкция дейді ол, металл қондырғыларын біздер ғана шығарамыз осы Атырау облысы бойынша. Стандарттарға сай жұмыс жасаймыз, металл конструкция, қиын металл конструкция бәрін жасаймыз. Темірден құрастырмалы қаңқаларға ірі кәсіпорындар ғана емес, жекелеген адамдар да үй салуға тапсырыс беретін көрінеді. Ал қажетті шикізаттар көрші елдерден тасымалданады. Өндіріс қазіргі талаптарға сай жоғары технологиялық құралдармен жабдықталған. Бір мезетте кез келген жалпақ металды еш қалдықсыз тапсырысқа сай тілдеп береді. Осылайша зауыт 500-ден аса жергілікті маманды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Құрылғының күрделігіне байланысты күніне бір дәнекерлеуші 1-2 тонна темір өңдеп шығарады. Тәжірибе болып тұрады. Әрбір 3 ай сайын. Бүгінде металл құрылымдарын шығаратын цех тек ішкі нарық сұранысын өтеп отыр. Ал келер жылы зауыт аумағын кеңейтіп, тағы бір цех орталығын ашу жоспарда бар. Сағындықтың Нұргүлі, Айбек Халымов, жаңалық қызметі.